Саламатсыздарбы балалар, математика пәні 89-шы сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қарапайым теңдеулер, теңсіздіктер. Бұл сабақта қарапайым теңдеулерді шешуді, x кем және x артық сияқты теңсіздіктерді шешу үшін қажет сандарды табуды үйренесіңдер. Бірінші есеп, тура теңдіктер шығатындай x-тің орнына тиісті сандарды қой. X белгісіз сан x деп берілген екен, қараймыз балалар. Бірінші есеп, 45 қосылған x тең 50. Белгісіз сан x деп берілген. Енді x-ті табу үшін біз не істейміз? Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 50-ден 45 азайтсақ 5. Ендеше орнына қойып көрейік. 45 қосылған 5 тең 50. Тура шықты. Екінші мысалы 87 азайтылған x тең 80. Бұл жерде де үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 87-ден 80 азайтсақ 7, орнына қоямыз. 87 азайтылған 7 тең 80. Тура шықты. X көбейтілген 5 тең 80. Бұл жерде көбейту амалының кері амалы бөлу. Ендеше 40-ты 50-ге бөлеміз. 8. 8 жердегі 5-іміз 40. Тура шықты, балалар. Енді бізде ән нұсқасы бірінші есептің әріптің орнына оннан кем қажет санды таңдап тура санды теңсіздіктер жаздайды. Енді қараймыз. А артық 5-тен. Енді 5-тен артық сандарды жазып шығамыз. 6 артық 5-тен, 7 артық 5-тен, 8 артық 5-тен және 9 артық 5-тен. Б артық 6-дан, 7 артық 6-дан, 8 артық 6-дан, 9 артық 6-дан. Яғни балалар қараймыз. Оннан кем деп тұр. Осыға мән береміз. 7 артық бұдан. Енді бұдан 7-ден кем сандарды жазып шығамыз. 7 артық 6-дан, 7 артық 5-тен, 7 артық 4-тен, 7 артық 3-тен, 7 артық 2-ден, 7 артық 1-ден. 8 артық рыдан, яғни 8-ден кем сандарды жазамыз. 8 артық 7-тен, 8 артық 6-дан, 8 артық 5-тен, 8 артық 4-тен, 8 артық 3-тен, 8 артық 2-ден, 8 артық 1-ден. Екінші есеп теңдеудің шешуіне қара және есіңе сақта дейді. Есіңе сақта дейді. Қараймыз. X көбейтілген 3 тең 18, я? Белгісіз көбейткішті x-ті табу үшін көбейтіндінің мәні 18-ді белгілі көбейткіш 3-ке бөлу қажет. Енді 18-ді 3-ке бөлсек 6. Енді орнына қоямыз. 6 көбейтілген 3 тең 18. 18 тең 18. Дәл осылай ән нұсқасында теңдеулерді түсіндіре отырып шеш дейді. Y көбейтілген 4 тең 28, я? Белгісіз Y-ті табу үшін біз 28-ді 4-ке бөлеміз. Көбейтуге кері амал бөлу. 28-ді 4-ке бөлсек 7, 7-дегі 4-іміз 28, яғни 28 тең 28. Үшінші есепке қараймыз. Үлгі бойынша теңдеу құр және оны шеш дейді. Қараймыз, таразы берілген екен балар. Таразының сол жағында 40 килограмм, оң жағында белгісіз килограмм, бірақ 8 есе артық дейді. Енді үлгіге қараймыз. 40 бөлінген x тең 8. Белгісіз санды табу үшін үлкен санды кіші санға бөледі екенбіз. Бізде 5 шықты. Енді орнына қоямыз. X 5 болғанын соң x бөлінген 5 тең 8, 8 тең 8 жауабы 5 килограмм шықты. Енді балар екінші таразы қараймыз. Сол жағы y килограмм, оң жағы 35 килограмм, бірақ 5 есе кем дейді. Y көбейтілген 5 тең 35. Y-ті табу үшін үлкен санды кіші санға бөледі екенбіз. Көбейтуге кері амал бөлу. 35-те 5-ке бөлсек 7. 7 көбейтілген 5 тең 35, 35 тең 35. Ал балар, төртінші есепке қараңдаршы. Теңдеулерді түсіндіре отырып шеш дейді. Y бөлінген 5 тең 8. Y тең белгісіз санды табу үшін біз не істедік? 8-ге 5-ті көбейттік. X тең 40. Енді орнына қойып тексеріп көрейікші. 40-ты 50-ге бөлсек 8. 8 тең 8. Келесі теңдеу Y бөлінген 4 тең 9. Бұл жерде біз 9-ға 4-ті көбейтейік. 9-ға 4-тің көбейтіндісі 36. Енді тексерейік. Белгісіз сан Y 36-ға тең болды. 36 бөлінген 4 тең 9. 9 тең 9. 35 бөлінген X тең 5. X-ті табу үшін 35-ті 5-ке бөлеміз.
35-ті 5-ке бөлсек 7, иә? Енді x-тің орнына x-ті таптық, енді орнына қойып тексеріп көреміз. 35 бөлінген 7 тең 5, 5 тең 5-ке. Ал балалар, біздегі 5-ші есепке қараймыз. X-тің орнына 27 санын қойып, теңсіздіктерді тексеріп, барлық теңсіздіктер тура ма дейді. Бірінші, 2 қосылған 27 артық 27. Бұл жерде 29 артық 27 дейді. Бұл тура теңдігі. Тура теңдіктер болып тұр. Яғни 29 артық 27-ден. Бұл жерде бірінші амалы тура теңсіздік болып тұр. Екінші, 27 кем 27 бөлінген 1. Яғни 27 27-ге тең болу керек еді. Ендеше бұл тура емес теңсіздік болып тұр. 27 артық 1 көбейтілген 24. Яғни бұл рас 27 24-тен артық. Ендеше бұл тура теңсіздік. Келесі 27 кем 28 бөлінген 4. 28-ді 4-ке бөлсек 7. Яғни 27 27-тен кем емес. Ендеше бұл тура емес теңсіздік. 0 кем 27-тен. Яғни бұл тура теңсіздік. 27 артық 27 қосылған 1. 27-ге 1 қоссақ 28. Яғни 27 28-ден артық емес. Ендеше бұл тура емес теңсіздік болып саналады. Келесі балар қараймыз. 5 саны қай теңдеудің шешімі болып шықты? Жауабын дұрыс тапсаң, Олимпиада ойындарында чемпион атанған ең жас қазақстандық спортшыны білесің дейді. Ендеше бізге қараңдар 4 теңдеу берілген екен, қараймыз. Осыларды шешіп көрейік. Б бөлінген 5 тең 8-ге. Белгісіз сан Б деп берілген екен. Ендеше Б-ны табу үшін 8-ге 5-ті көбейттік 40. 40-қа 5-ті бөлсек 8. 8 тең 8-ге. X көбейтілген 9 тең 45. Яғни үлкен санды кіші санға бөлсек 5 шықты. 5-ке 9 көбейтсек 45. 45 тең 45-ге. 7 көбейтілген А тең 21. Үлкен санды кіші санға бөлеміз. 21-ге 7-нің бөлінісі 3-ке тең. Яғни 7 көбейтілген 3 тең 21. 21 тең 21-ге. 35 бөлінген S тең 5. 35-ті 5-ке бөлеміз. Сонда 7 шығады. 35-ке 7-нің бөліндісі S тең 35 бөлінген 5, S тең 7-ге. Белгісіз сан S деп берілген екен. Белгісіз сан 7-ге тең болды. 35-ті 7-ге бөлсек 5, 5 тең 5. Яғни белгісіз санды таптық, белгісіз берілген белгісіз сандар таптық. Бұл жерде қараймыз. Мына жерде ең жас спортшы Бекзат Саттарханов екенін таптық. Белгісіз 5 саны қай теңдеудің шешімі болды дейді. 5 саны екінші теңдеудің шешімі болды. 7-ші есеп теңдеулерді шеш. X көбейтілген 5 тең 25 дейді. X тең 25 бөлінген 5, X тең 5. 5 көбейтілген 5 тең 25, 25 тең 25. B бөлінген 2 тең 8. Белгісіз санды табу үшін көбейтеміз. 8-ге 2-ні көбейтеміз 16. 16 бөлінген 2 тең 8. 8 тең 8-ге. Келесі теңдеу 3 көбейтілген А тең 15. Бұл жерде белгісіз сан А деп берілген екен. Көбейтуге кері амал бөлу. Ендеше үлкен санды кіші санға бөлеміз. 15-ке 3-тің бөлінісі 5. 3-ке 5-ті көбейтсек 15. 15 тең 15. Келесі белгісіз сан S деп берілген екен. 20 бөлінген S тең 4. S тең 20 бөлінген 4. Үлкен санды кіші санға бөлдік. Яғни 5-ке тең. Белгісіз сан 5-ке тең болды. 20 бөлінген 5 тең 4. 4 тең 4-ке. Келесі соңғы 7-ші есептің А нұсқасы тура теңсіздіктерді тауып жаз дейді. Қараймыз. 66 бірлік кем 36-дан дейді. Яғни 66 36-дан кем емесе. Ендеше бұл тура емес теңсіздік. Бұны жазбаймыз. 4 дециметр 3 сантиметр артық 45 сантиметрден дейді. Яғни бұл рас. Ендеше бұны жазамыз. 4 сантиметр, 4 дециметр 3 сантиметр 43 сантиметрге тең, 43 сантиметр артық 42 сантиметрден. Бұл рас. Бұл тура теңсіздік. Бұны жазамыз. 75 қосылған 9 артық 85 көбейтілген 5 дейді. Яғни бұл тура теңсіздік емес. Бұны жазбаймыз. Тура емес теңсіздік болып тұр. Бұны жазбаймыз. Ал 54 бөлінген 1 артық 54 азайтылған 6-тан. Яғни бұл рас. Ендеше
Бұны жазамыз. 54 бөлінген 1 артық, 54 бөлінген 6-дан. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Алдағы сабақтарымызды жіберіп алмас үшін арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар.